Қайырлы күн қыздар. Бүгін біз сіздермен бір жасағынан шығатын өте дәмді әрі жұмсақ болып шығатын булочкалар жасайтын боламыз. Қажетті өнімдерді описаниеда қалдыратын боламын. Алдымен табамызға жылы сүтімізді құйып, үстіне 1 чайная ложка дрожжи қосып, жақсылап араластырамыз. Содан кейін 1 пиала шекерімізді саламыз. Әр қоспаны қосқан сайын жақсылап араластырып тұратын боламыз. Содан кейін 3 жұмыртқамызды, 50 грамм сұйық майымызды, содан кейін шым-шым тұз қосып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған қоспаларымызға аз-аздан ұндарымызды қосып, жақсылап араластырып тұрамыз. Әр ұнның тығыздығы әртүрлі болғандықтан, өздеріңіз ұндарыңызды қажетінше қосатын боласыздар. Содан кейін үстіне 9% уксус қосамыз. Бұл булочкамызды жұмсақ болып шығуына әсер етеді. Содан кейін 50 грамм сары майымызды қосып, жақсылап илеп, осындай қолға жабысқақ жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Дайын болған тестамызды көтерілгенше тұндырып қоямыз. Ашыған қамырымызды алып, 70 немесе 80 граммнан бөлшектерге бөліп, осылай жақсылап дөңгелектейміз. Дайын болған тестамызды алып, жайып, үстіне бөлме температурасындағы сары майымызды жағып, аз-аздан шекер сеуіп, осылай екі бүктеп, видеода көрсетілгендей булочкаларымызды түйіп шығамыз. Мен булочкаларымды 2 әдіспен түйіп шықтым. Сіздер өз қалауларыңызша әсемдеп әрлесеңіздер болады. Булочкаларымызды түйіп болғаннан кейін табамызды майлап, немесе пергамент қағаздарын төсеп, дайын болған булочкаларымызды табаға салып, бетіне жұмыртқа мен сүтті араластырып жағып шығамыз. Дайын болған булочкаларымызды 200 градуста жарты сағатқа пісіріп аламыз. Булочкаларымыз дайын. Сіздерге ас болсын. Менің рецептіммен жасап көріңіздер. Рецептім пайдалы болса, маған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.